Лайк басқандан неге аясыздар? Саусақтарыңыз 10 тонна болса да бісміллә деп көтеріп, лайк басып бермейсіздер ме? Комментарий жазып. Осы күн жылынып, Украинаның қара топырақты жері, мына дүниедегі ең үлкен бидай егілетін қара топырақты жер. Кешегі Шолоховтың жазған Тынық донындағы сол қара топырақты жер кебе бастағанда, мынау ауыр техникаларды жүргізуге қолайлы бола бастаған кезде, енді орыстың жет әкесін көрсететін шабуыл басталады. Көптен байқаған боларсыздар. Германия біресе беретін болып, бермейтін болып жүрген танкісін ақыры берді. Сен бермесең мен берем деп, көрші Польша шыдамай кетіп, қолындағы герман танкілерін берді. Артынан іле-шала баскелдер де бере бастады. Орыстар бұғанға дейін жылайтын, ой-бай, мынау Еуропа жерінде Украинды жаттықтырып жатыр, біз Украинамен соғысып жатқан жоқпыз, біз бүкіл батыспен соғысып жатырмыз, Америкамен соғысып жатырмыз, ақ көк деген. Оны осығанға дейін батыста, Украинада терістеп келген болатын. Ең қызығы, мынау Америкада бүкіл осы ақпарат саласында осы соңғы кезде бір былық ашылып қалды. Мен ол туралы кәдімгідей лекция сөйлеймін дедім де, қарбаластыққа байланысты сөйлемей кеттім. Бүгін бе ертең бе сөйлеймін. 21 жастағы жігіт Американың ең құпия ақпараттарын ашып тастады. Ол оны ашайын деп ташқан жоқ. Енді оның сырын дәл қазір бірден айту қиындау. Ол өзі 21 жаста Американың маңызды ақпарат барлау мекемесінде жұмыс істейді. Сөйтеді де ол мына кәдімгі балалар, жастар ойнайтын компьютер ойындарының жаңағы ішінде кәдімгідей белді ойыншы болып ойнайды екен. Сосын өзі сол жерде бір админдік лауазымға ие болған. Ол енді ол ойынды мына өмірімде мен мына компьютердің ойынын ойнап көрмеппін. Баяғыдан атам заманда 2000 жыл ма 90 жылдың соңында Nokia'дың кезінде бір жылан бар еді ғой, жұмыртқа жейтін ба, торғай жейтін. Сол екен менің ойнаған ең басқа ойынымда, ең артық ойынымда. Өмірімде компьютер ойын ойнамаймын. Енді жаңағы жігіт сол компьютер ойын ойнайды екен, әгі жерде бір 20 шақты адам бар екен. Сол жерде ол өзінше бір құпия никнейммен жаңағы атпен отырады екен. Содан жұрттың назарын аудару үшін жігітің алғанда сол өзінің мекемесіндегі құпия ақпараттардың біразын ашып тастаған ғой мысалы. Мемлекет басшылары қайда, әлі ашық ақпарат шықпаған. Бүгін бәлен келді, бірақ ақпарат медиа жазған жоқ. Бүгін түген келді дегеннен бастап, мынау Украина, Еуропа, Америка, тіпті Американың мына Кореймен қатынасы, Тайваньмен қару-жарақ қатынасы, Еуропадағы одақтастармен Американың қатынасы туралы біраз елге айта бермейтін ақпаратты әлгі жігіт ашып тастаған. Ол жігітті де ол бір 20 шақты адам ғана отыратын кәдімгі компьютер ойындарының ол тобында ешкім біле қоймайтын. Бірақ сөйтіп жүргенде Филиппиннің бір ютубер алады да әлгіден ол тура сол 20 шақты ойыншының ішінде отырады екен. Әлгіден алған ақпаратын әлгі Филиппиндік ютубер алады дегенде жариялап жіберіп, содан бүкіл дүние жүзіне кетіп, енді қазір Америка мәлім деңгейде бір ырықсыз орында тұр. Себебі Америка Еуропадағы одақтастарында тыңдап қояды екен, Корейді де тыңдап қойған, Қытаймен қатынасында да біраз былық ашылып қалды. Қысқасы ию-қию болып жатыр. Енді оны Ақ үйде Американ саясаткерлерде қалай жасырып жабарын білмей, қысқасы бір ырықсыздау жағдайға түсіп қалды. Ырықсыздау жағдайға. Енді бұл жерде мен кейде ойлаймын, осының өзіне Америка, бәріңді мен тыңдап біліп отырмын енді деп Америка әдей ашып қойды ма деген ойға тағы келесің. Соншама үлкен нәрсені 21 жастағы жас жігіттің қолын ұстатып қояды ма дегенге мен де сенің кірмеймін. Қат-қабат ақпараттың құпиялығы сақталатын елде осындай бір әңгіме болады десе, мен де сенгім келмейді. Кейде ойлаймын, мен бәрін біліп отырмын, менің білетінім бұдан да көп. Мен саған ашатын болсаң, міне осыншама нәрсені ашамын деп, өзінің одақтастарына да басқаға да Америка біраз сес көрсетті екен деген сөзім бар. Бірақ қалай болмасын, Украина қазір өзі аңсаған қаруының біразын алды.
Орыс мен Украин соғысында енді үлкен шешуші өзгеріс болып жатыр. Ол орыс енді шабуылын тоқтатты. Күрт тоқтатты. Шабуылын тоқтатты. Путиннің төбесінен Құдай ұрған деген осы болды. Енді әлгі Киевті 3 сағатта жаулап аламыз. Украинаны 3 күнде жаулап аламыз. Одан бір аптада жаулап аламыз, бір аптада. Одан бір айда Украин біздікі болады. Ой, Украин наш деп жүрген орыстың есер соқтарының енді беті түйенің табанынан да қалың екен. Сол ісініп, кебініп, Мәскеу бір телеарнасында, ода мына әлеуметтік желіде ұлы орыс халқы деп сініп жүрген кезде енді қысқасы масқара болды. Соны айтқан орыстар ұялған жоқ. Соны ара тұра тыңдап оқыған мен өзім ұятая. Мына орыстар енді қайтып өздерін ақтай дегенде мен өзім ұялып жүрмін. Баяғыда бір өтірікшілер өтірігін боратып отырғанда айтушы ол ұялмай, тыңдаушы біз ұялып кететінбіз. Тура со сияқты болды енді. Орыстар сөйтіп сініп кебініп, енді сұмдық болды. Енді қазір орыс шабуылын тоқтатып, енді Украин шабуылшы бола бастады. Орыс енді масқара болғанда енді қорғанысқа көшті. Қорғанысқа көшті деген сөз, енді ол бұрын жаңағы өзі жүрген жерлерінен де өздері мина көме бастады. Өздері жарылғыш көме бастады. Ол миналарыңызды да білесіздер. Кейде ол уақытымен жарылатын мина болады, кейде ол жаңағы оның үстінен өткен заттың салмағына қарай жарылады. Мысалы, одан мысалы 50 килограммнан 100 килограмм көлемдегі адам басса жарылмайды, бірақ 2 тонна, 3 тонна салмақтағы көлік, танкі басып өтсе жарылады. Немесе одан алып техника өтсе жарылмайды, одан 50 келе, 100 келе көлемдегі адам салмағы басса. Одан тағы неше түрлілері бар. Жаңағы 10-ші рет өткенде жарылмайды, 11-ші рет өткенде жарылады. Оны 10 рет өтеді, мына қауіпсіз екен деп 11-ші рет басып өткенде жарылады. Қысқасы неше түрлі техника бар. Қазір жоғары бұрын минаны қолмен көметін болса, қазір тікедей ұшақпен шаша салатын болды, зеңбірекпен ата салатын болды ол жарылғыш заттарды. Оның барлығы жаңағы зеңбірекпен де, ұшақпен де атып жібергеннен барғаннан кейін бір оқтың өзінде бәленбай мың жарылғыш заттар айналасына ине болып қадалып, шайшылып, енді оның үстінен жаңағы адам ба, көлік ба өткен кезде жарылады. Оның жарылыс өнерді жаңағындай неше түрлі жағдайға қарай әртүрлі қылып жасап қойған. Енді білесіздер, 2-ші дүниежүзілік соғыста жапондар көміп кеткен миналарды, жасырын бомбаларды осы 2000 бәленші жылға дейін Қытайлар тазарта алмай, Жапонға жалынып, ана көмген миналарыңды тазартып бер деп, сөйтіп жапондар осы 2000 бәленші жылы Қытайдың қиыр шығысынан Жапон минасын арылтып жататын.